Өңірде үш күн ішінде көші-қон заңнамасын бұзудың 30 фактісі анықталды. Облыстық полиция департаментінің көші-қон қызметі басқармасында шетелдік акциясының қорытындысы шығарылды. Приехал в Узбекистан, на Казахстан, чтобы на работу. Өзбекстаннан Қазақстанға жұмыс істеу үшін келдім. Құжат жасау керек екендігін білген жоқпын. Мен құрылыста жұмыс істедім. Көші-қон қызметі мені ұстап алып, менен құжаттарды сұрады. Менде құжат болған жоқ. Жедел қызметкерлер, учаскелік инспекторлар, патрульдік және ювеналды полицейлер көші-қон қызметі қызметкерлерінен бөлек, үш күндік акцияға барлық қызметтер қатысты. Акцияның негізгі мақсаты құқықтық тәртіпті сақтау, заңсыз көші-қонның алдын алу және жолын кесу. Сондай-ақ шетелдіктер мен азаматтығы жоқ адамдар тарапынан Қазақстан Республикасында болу тәртіп ережелерін бұзуды анықтау. Было выявлено 4 граждан. Өзбекстан Республикасының халықтық көші-қоны саласындағы заңнамасын бұзған 4 азаматы анықталды. Аталған азаматтар 2022 жылғы 7 желтоқсанда келіп, кейін жұмысқа орналасу және уақытша тіркеуді рәсімдеу үшін ақпарат алу үшін көші-қон қызметі органдарына жүгінуге тиіс болған. Бұл азаматтар көші-қон қызметі органдарына жүгінбеген. Осыған байланысты Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 517 бабының 5 бөлігі бойынша заңнамасын бұзды. Шетелдік акциясының 1-ші күні рейд барысында қалалық полиция басқармасының көші-қон полициясы бөлімінің қызметкерлері Петропавл сауда үйлерінің бірінде құрылысшы болып жұмыс істеген, бірақ еңбек етуге рұқсаты жоқ 4 шетелдікті ұстады. Олардың барлығы Өзбекстан азаматтары. Осы құқық бұзушылық үшін шетелдіктер әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Жалпы акцияның қорытындысы бойынша шетелдік азаматтардың елде болу ережелерін бұзудың 30 фактісі анықталды. Олар әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Сондай-ақ шақыртылған шетелдіктердің болу ережелерін бұзғаны үшін Қазақстанның 46 азаматы әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Заңсыз көші-қонның алдын алу жұмыстары жалғасуда. Айнұр Досан, полиция департаменті баспасөз қызметі көмегімен әзірленді.